Сәлем, достар, мен түрімді көрсетпей жатырмын, достар. Міне, достар, мен. Достар, мен бүгінде, достар, ойын түсіретін боламын. Және де жалғыз емеспін. Мынау менің інім, достар. Йоу, йоу, қалайсыңдар, достар? Бұл менің інім, бөле інім, Асылжан деген. Ертең, достар, біз су 5 челлендж түсіретін боламыз. Ал бүгінде біздер, достар, міне, бүгінде біздер Драйвахат деген ойынды ойнайтын боламыз, достар. Давайте, достар, видеоға сәттілік, кеттік. Міне, кіреміз қазір. Міне, мына ойын Асылжан інім екеуміз ойнаймыз. Деп қоя салайық. Дауысын да өшіріп тастаймыз, күте тұрыңыздар. Сөйлеп сөйлеп отыр. Болды, достар, өшіріп тастадық. Енді біз қазір Асылжан екеуміз ойнайтын боламыз, достар. Асылжан бірінші машина таңдап алсын. Бірінші мынау жерді таңдай салайық. Міне, мынау жер. Міне, Асылжан қазір көлік таңдайды. Қандай таңдайсың? Қазір мына жақта күшті бір машина бар еді. Күшті бір машина бар еді дейді. Міне. Міне. Бұл да керемет көлік. Бірақ мен оны таңдамаймын. Мынаны таңдаймын, достар. Осы маған ұнайтын. Міне, кеттік ал, достар. Қызық болса, лайк басыңдар. Міне, Асылжан бірден алып түрінен ақ көрініп тұр ғой. Міне, достар. Ой. Мен жеңіп жатырмын. Қатырып тастады, достар. Қатырса қатты қатырады. Міне, ұтылдым. Деп ұрамыз. Ой, қатырып тастады, достар. Жаман ойнап қойды Асылжанды. Достар, ана сиырды да қатырып жатыр, достар. Прикол. Чё-то Асылжан жеңіліп қалып жатыр. Жеңіліп қалып жатыр, достар. Мен егер соңғы рет жеңсем, Асылжан жеңіледі. Еш болмаса сухой жеңілмеді. Жо, мынау маған жейтін алатын сияқты. Менің ойымша, бірақ жете алмайды. Айттым, достар. Любой. Любой машина дейді, давай. Любой машина боласың. Болсын, достар. Арамдықсыз. Иә, арамдықсыз болады да. Бірақ бұл жақта әртүрлі машина. О, мен жақсы көретін машинам берді ғой. Ал жаңа болмайтын бір пойыз берді. О, жоқ. Зато бірдей Ничья. жетті, достар. Ничья. Ничья. Жер, достар, арасында не болады? Қызықты, керемет сәттері болады. Көріңіздер, лайк басыңыздар арнаға. Тіркеліңіздер. Қызық болса, лайк басыңдар, достар. Сендерге қызық шығар, иә? Достар, прикол, бір өзім пушка атып алып, өзім соған өліп қалдым. Тыква бірдеңке. О, мә, мынау жерде күшті еді осы машина. Мынаның қарасаңдаршы. Сальто, кальто ғой мынау дейді. Үсті түсіп қалған, бірақ Асылжан ұтылып қалды. Кеттік ал. Снегоход Асылжандікі. Менікі болса көрінбейтін көлік. Әртүрлі Асылжан жеңіліп көлік. қалды. Иә. Секіреміз. Тыква велосипед. Инопланетяндық жеңіліп қалды. Басынан бастайық, достар. Достар. Мына динозавр мықты екен. Мен көріп футболский. Охо, ана бағана машинасын берді, маған бір дәу машина берді. Мә саған. Қатырып тастайтын жаман, достар, ше болсын. Қатырып тастамаса тым күші жоқ мынаның негізінде. Осы көлік. Жоқ. Қара мұзыңмен кет. Кет мұзыңмен. Достар, үстен пила түсіп келе жатыр. Жоқ, мұзы тиді. Мұзы қалай арам ғой? Кел. На, на саған. Зомби ғой мынанікі. Айналып жатыр, достар. Удачливый машина. Подарка мынанікі. Жеңіліп қалды, достар. Жеңіліп қалды. Кеттік ал. Медуза, медуза деді ғой, достар. Ал. Яйцо жарылып қапты басы. Өзім басы шығып тұр. Трактор берген несі? Шөпке шығатын машинаны беріп тұр ғой достар. Лайк басыңдар достар, құр қарап отпай. Ой, Асылжан күшті машинамен жеңіліп қалды. Ой, ой, Асылжан, ай Асылжан. Қор болды ғой Асылжан. Достар, қорлап жібердік. Осыдан кейін басқа ойын ойнаймыз достар. Егер лайк көп басыңдар, басқа да ойындар түсіретін боламыз достар. Давайте достар, құр қарап отпай лайк басыңдар. Негізі мен күнде түсіретін, бірақ алдында мегабайтым бітіп қалған. Міне. Ой. Мықты машина берді. Артында бір пиласы бар бірдеңке. Осы тыша ма бірдеңке? Мина тышады достар. Жеңіліп қалдым. Жынды ұқсап артқа кетіп қалыппын мен. Достар, анада монстр машина, монстр. Айттым ғой, өрлейді. Өрлеген маған тиіп кетеді. Сосын ұрып қалады. Мен жеңемін ау деймін мен. Мен жеңемін достар, менің ойымша. Бірақ ананы доп тиіп кетпесе болды. Жоқ, достар, жеңіліп қалдым. Соңғы раунд. Мен жеңген сияқтымын. Өйткені менікі мықты машина. Пулеметі бар. Міне. Ой, жеңілдім. Асылжан жеңіліп қалды. Бірақ Асылжан бір рет жеңсе, мен болды, мен жеңілдім деген сөз. Опа! Достар, соңғы раунд. Лайк басыңдар, давай. Кім жеңеді екен, кімге қол бересіңдер? Кімді қолдайсыңдар деген. Достар, бұл інімде де канал бар. Бірақ осындай видеолар жоқ. Осындай видеолар жоқ, әшейін болмайтын видеолар түсіріп тастаған. Подписчигі де азғандай. Бірақ достар, лайк басып тұрсаңдар, ол да қызық кейін видео түсіретін болады. Оның бірақ уақыты болмай жүр. Я, мобиден жазбасам болды. Иә. Достар, қазір кідіре тұрыңдар достар, стопқа қоя тұрайық. Достар, мен жеңіліп қалдым. Біз кішкене кідіре тұрамыз деп едік, стопқа қоюды ұмытып кетіппіз. Болмайтын машинамен жеңіп кеттім достар. Мықты машинамен жеңіліп қалды Асылжан. Снегокатка. Мұз қар атады. Жоқ, жеңіліп қалды. Мұнанікі дәу тастар шығарады екен. О, екеумізде де күшті машина, бірақ Асылжандікі мықтырақ ау деймін. Бірақ жеңіліп қалды. Бургер цикл деп қоймас. Мен жеңілдім деп ойлап қалдым достар. Бірақ не болса жеңдім. Бағана машинаның артынан не шығады достар? 8 аяқ. Снего автобус. Мен ағылдап жатырмын Мейіржан. Ой, Асылжанды. Достар, міне. Хю, хю, хю. Үстінен пила шықты достар. Ой. Мен жеңдім достар. Соңғы раунд. Иә, соңғы раунд емес. Егер мен жеңсем, жеңдім. Жеңілсем әлі уақыт бар. О, достар, балық ұшып кетті. Өзім шығарған балыққа өзім өліп қалдым. Ой, соңғы раунд достар. Соңғы раунд. Мен шын ойнап жатырмын достар, өтірік емес. Шын ойнап жатырмын. Анау елесті көрдіңіздер ма? Ұстаз. О, достар, конкретно көрдіңдер ма? Ой, Асылжан. Асылжан да мен жеңіліп қалды достар, үлкен танкімен. Ой. Бұл ойын достар, ойнағыларыңыз келсе Play иградан тегін ойын. Және де өте қызықты. Достарыңызбен ойнасаңыздар болады. Және де астында басқа да ойындар бар. Осының әртүрлі ойыны. Иә, өте қызық достар. Менікі қазір взлом жазғыларыңыз келсе, менің алдында бір видеомды көріңіздер. Лайки патчер деген нәрсені көрсеткен болатын. Ақ қалай мен ақ жеңіп кеттім достар. Соған кірсеңіздер, бар сол не? Достар, взломды істейтін, жасайтын. Достар, міндетті түрде тіркелеміз. Иә. Міндетті түрде тіркеліңіздер достар. Сосын біз миыңа ми қосылыпты ғой Асылжан. Содан соң біз күшті-күшті ойындарды түсіретін боламыз. Бізде керемет ойындар бар. Просто біз түсірмей жүріп, сіздер лайк бассаңыздар болды. Бізге басқа ештеңе керек емес. Жай лайк басып отырасыздар, болды. Оған шейін бізге сіздер көп бассаңыздар, достар, бізде көп видеолар түсіретін боламыз. Достар, давайте көп сөйлей бермей, мына ойынды айтып отырайық. Ой, достар, мен жеңілдім. Өйткені ананікі күшті машина, достар. Достар, кешіріңдер, кішкене Асылжан абайсызда стопқа қойып жіберді. Менікі күшті ай машина сияқты. Ал ананікі гоночный. Басына тию қиын, сынбайды және де. Ой, достар, соңғы раундқа келдім, жеңіліп қалдым. Ал, кеттік ал. У, бісміллә. У, достар, менікін қарасаңдаршы. Шок қой, шоки. Ой, Кішкентай көп құтырған бір жылайды деген осы екен ғой, достар. Менікі балық, достар. Бұл балық, кеме дегендер суда жүзеді. Күшті. Ай, осы мен жеңем ау. А, бұл раундта. Асылжан жеңіп келатыр, чё-то. Асылжан да мықты дейді, достар. Достар. Және де бағана бір ойын, екі ойын жазып алғанбыз. Соның біреуі қызық ойын, достар. Сол ойынды егер лайк басып жатсаңыздар, сол ойынды да түсіретін боламыз. Жоқ. Ананың күші машина еді, құлап қалды, достар. Франкенштейн. Ай, мен жеңем ау. Маған қатты ұнайтын көлік бұл. Керемет көлік. Ананікі жылқы. Ой, достар. Әдемі көлікпен жеңіліп қалдым. Достар, конкретно жеңдім, көрдіңдер ме? Қарап отырсыңдар ма? Менікі күшті, достар. Катамаран, алдында пушкасы бар. Бірақ ананікі жаман қатты жүретін көлік. Мықты көлік. Бірақ жеңіліп қалды. Мен оны алдап кеттім. Сиыр ұшып кетті, достар. Йо, достар, бірдей тиді, көрдіңдер ме? Бұндайлар кездейсоқ болып тұрады. Жоқ, тіке бармай ақ қою керек еді. Достар, Асылжанды. Асылжанға мықты машина берді. Артында нелер тастап жатыр. Сен мені табылсың. Қолым жоқ. Бұлай болмайды деп қойсайшы. Ой, өз машинамды өзім. Ей, мен ми қосу керек маған. Ми. Ой, тағы да жеңіліп қалдым. Енді мынамен жеңілсем ұят болады, достар. Асылжан жаман ойнап қояды. Йо, ұшып жүр ғой Асылжан дейді. Тепкізбей кетіп бара жатыр ғой. Қараңыздаршы, мен жаман алдап жатырмын. Йо, ұтылып қалдым, достар. Мынамен ұтылсам ұят. Енді мынамен ұтылмайтын шығармын. Дәу КамАЗ. Ұттым. Достар, енді соңғы раунд. Кімге Кімге қолдау бересіңдер, достар? О, жоқ, бәрің осы Асылжанға қолдау беріп отқан шығарсыңдар, е? Или маған ба? Кешіріңдер, достар, ұятқа қалдырып қойдым, егер маған берсеңдер. Жоқ. Мен бір өзінше болып кеттім. Асылжан китаец қой. Мәссаған. Ой. Қоймадың ғой тек. Ал пила. Ой, жеңіліп қалдым. Артында пиласы бар бірдеңемен. Қазір түнгі, достар, түнгі 12-ден 12 кетті. Бүгін бізде демалыс, 8 наурызда шай питер жасаған болатынбыз бағана. Соны 5 сағатта қайтарып жіберді. Інім үйде отыр екен. Бүгін біздің үйде қонады, сондықтан түнге қарай түсіріп жатырмыз. Бәрі ұйықтап қалды. Қазір сол түсіріп жатырық видео. Бөлменің есігін жауып алып. Жоқ. Ұтылып қалдым тағы да. Иә. Тағы да ұтылып жатыр, достар. Давай, давай, лайк басыңдар, достар. Кім ұтылады, соған сол оған 500 теңге береді, достар. Ертеңге қарай, бізде бүгін ақша жоқ өйткені. Біз сондай ақшамен ойнаймыз. Қызық болсын деп. Иә, бәстесеміз біз, спорласамыз. Бірақ арамдығы бойынша емес. Достар, күте тұрыңдар. Достар, арада біраз уақыт өтті, достар. Біз осы жерден видеомызды аяқтаймыз, өйткені түн болып кетті. Міне, бәрі ұйықтап қалды, біз болсақ әлі жатырмыз, ұйқымыз келді. Иә, азанда түсіретін боламыз. Достар, келесі бөлімде түсіретін боламыз бұның жалғасын. Достар, қызық болса, лайк басыңдар, достар. Давайте онда, достар, давайте, сау саламат болыңдар.